12 жасқа толған балаларға арналған. Армағайын эфирде тәуелсіздікке 30 жыл хабарының алғашқы шығарылымы. Мен Замира Сағынбайқызы. Алдағы минуттарда тәуелсіздіктің алғашқы жылы, яғни 1991-ге шолу жасаймыз. Арна қосулы болсын. 1991 жылы Қазақстан өзінің алғашқы тәуелсіз қадамдарын жасай бастады. Жаңа ғана егемендігін алған республиканың тұрғындары сол жылы қандай оқиғаларды бастан кешірді? Тұңғыш президент сайлауы. Алдымен бір жылға кейін шегіне кетейік. 1990 жылы сәуірде Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасында президент мансабы енгізілген болатын. Жоғары кеңес шешімімен сол кезде Қазақстан Компартиясының бірінші хатшысы қызметін атқарған Нұрсұлтан Назарбаев Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының президенті болды. Ал 1991 жылы 1 желтоқсанда өткен алғашқы жалпы халықтық сайлауда Нұрсұлтан Назарбаев президент болып сайланды. 10 желтоқсанда мемлекет атауын Қазақстан Республикасы деп өзгерту туралы заң шықты. 16 желтоқсанда Қазақстан Республикасы мемлекеттік тәуелсіздігін жариялады. Арада бір сабақтың уақыты ғана, яғни 45 минут өткенде Түркия Республикасы бірінші болып құттықтады. АқШ болса Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін алғашқылардың бірі болып мойындады. Поле опустело. На небе редкие облака. Ничто не нарушает тишины раннего утра. Ядролық полигонды жабу. Тәуелсіздігін жариялағанға дейін Қазақстан өзін ядролық қарудан азат ел ретінде танытқаны белгілі. 1991 жылы 29 тамызда Нұрсұлтан Назарбаев Семей ядролық полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойды. 1949-дан 1989-ға дейінгі 40 жыл ішінде 473 ядролық жарылыс жасалды. Олардың жалпы қуаттылығы 50 мегатоннадан асқан. Сәулелену сол немесе басқа жолмен 304 мың шаршы метр аумаққа әсер етті. Полигонның жабылуына Невада Семей қоғамдық антиядролық қозғалысының жетекшісі Олжас Сүлейменов маңызды рөл атқарды. Тұңғыш қазақ ғарышкерінің ұшуы. КСРО мен Қазақ КСРО үкіметтері арасындағы тиісті келісімнен кейін Тоқтар Әубәкіров Мәскеудің Юрий Гагарин атындағы ғарышкерлерді даярлау орталығында жаттыға бастады. Жаттығу сәтті өтіп, 2 қазанда Әубәкіров ғарышкер зерттеуші ретінде орбитаға шықты. Онымен бірге экипажда командир Александр Волков және австриялық Франц Вибек болған. Тоқтар Әубәкіров Мир орбиталық кешенінде бір апта болып, 10 қазанда Союз ТМ-12 ғарыш кемесімен жерге оралды. Гурьев, Атырау, Шевченко, Ақтау. Гурьев облысы Атырау, Шевченко қаласы Ақтау болып өзгертілді. Қазақстан тәуелсіздігін алған уақытта жайық жағасындағы бүгінгі Атыраудың атауы Гурьев еді. Бұл атау Ресей ханшайымы Екатерина II жарлығымен қойылған. Гурьев 17-ші ғасырда осы маңда өмір сүріп, балық шаруашылығымен айналысқан саудагер әрі дәулетті көпес болған адамның тегі. 1992 жылдың 21 ақпанында Гурьевті Атырау деп атау жөнінде қаулы қабылданды. Сондай-ақ 1991 жылы Ақтау қала тұрғындары арасында сауалнама жүргізіліп, 90% қаланың тарихи атауының қайтарылуын қолдап дауыс берді. Нәтижесінде 1991 жылы Шевченко қаласы Ақтау қаласы болып өзгертілді. Мен сол мезгілде халық депутаттары облыс кеңесіне қызметші сайты едім. Сол көптеген қағаз, енді негізгі қызметім қағаз жазу ғой. Сол осы мәселенің қаулысын екі тілде, омызгілде екі тілде жазылады, қазақша, орысша дайындаймыз, сол қаулыны дайындап жаздым. Сол қаулыны дайындаудың кезеңінде болған бір қиындық есімде қалған. Бізде барлығы да қазірде де бұрынғыда да кезгеген құжат бұл заңгерлердің қолыменен қол қойылады, қаралады, тексеріледі. Сол мезгілдегі сол біздің аппаратта заңгеріміз Хабаринцев дейтін азамат болып, енді қазір ол кісі қайда екен дүниеде бар ма жоқ па. Сол кісі қарсы болып, қол қоймай бірнеше рет кейін қайтарып, өзімнің әрлі бері ренжіп жүргенім есімде.
Бірақ мәселе облыстық мәслихатта, облыстық халық депутаттарының кеңесінде қаралды. Мәжілісінде сосын қорытындысында облыс орталығы Ақтау қаласы деп атау жөнінде шешім шығарылды. Содан бастап енді Ақтау қаласы болды. Айырғатымыз алды. Негізі көптеген мәселе қаланың барлық жеріндегі жазулардың барлығы орыс тілінде болды. Қаланың аты өзгергеннен кейін әртүрлі жаңағы мекемелердің атауларында басқа дүкен болса да барлығының да атын сол ұлттық түрде ұлттық қазақ тілінде жазу мәселесі қолға алынды. Бұлда да бірнеше үлкен біраз жұмыстар болды. Бұның да өзіндік қиындықтары болды. Қайта-қайта тексеріліп айтылғаннан кейінде де ол орындалмай қалып, тексеріліп қайта жасалып жүрген кезеңдері болды. Наурыз мейрамының оралуы 1926 жылы КСРО-да өткеннің қалдықтарымен күрес деген сылтаумен Наурыз мейрамына тыйым салынғанда, мерекенің дінмен ешқандай байланысы болмағанына қарамастан, оған тыйым салу діни қызметкерлер мен сенушілерді қудалаумен қатар жүрді. Бұл мейрам Қазақстан жеріне қайта оралғанға дейін 60 жылдай уақыт өтті. Сол кезде жаңа туған нәресте ақсақал атанған уақыты. 1991 жылы Нұрсұлтан Назарбаев көктемнің ұлттық мейрамы Наурыз мейрамы туралы жарлық қол қойып, ресми түрде 22 наурыз мерекелік күн деп белгіленді. Тәуелсіз Қазақстанда алғаш рет 1992 жылы наурыз мейрамы тойланды. Алақтауда алғашқы қазақ балабақшасы ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 28-ші шағын ауданда орналасқан. 320 балаға есептелген балабақша қазірде қызмет етіп тұр. Қазақ балабақшасын ашуға атсалысқан үлкен тұлғада отырған азаматтарымыз, ағаларымыз, апаларымыз көп атсалысты. Осы балабақшаның, мектептің, қаланың барлығына атсалысқан аға апаларымыз болды. Соның ішінде айта кететін болсам, осы Сайын ағамызды өзіміздің 92 жылы атағын бердік. Сайын Нәдірлі Шапағат ағамыздың атын беріп, осы балабақшаны ашуына үлес қосқан азаматтың бірі. Алғаш ашылғанда біздер енді бала санын көбейту үшін 3-2 группадан бастадық. Бір группада 10 болды, 15 болды, 20 болды, сөйтіп көбейіп, орысша енді тілі орысқа жақын болды балаларымыздың. Бірақ біз қазақ тілін үйрету арқасында балаларымызды кішкене алға тартып, тәрбиеледік. Ең бірінші ашқан уақытта Бақыт Мұлқайдарқызы Өтебалиева деген азаматша болды. Қазір Атырауда өте өксінде еңбегі өте көп сіңді. Тоқырау жылдарды кішкене балабақша жабылып қалады деген сондай болды. Расымен балдар келмей қалды, ақша бермей қалды. Ол бәрі осы елдегі зат қолды түгіл елімізде болған. Сондай кезде жаңағы Бақыт Өтебалиева Мұлқайдарқызы жүгіріп 3 бала қалды деп, 4 бала қалды деп әр үйге жүгіріп балдар жинап жаптырмай алып қалды. Ақтау әуежайы халықаралық мәртебеге ие болды. Біздің айлақтан Ганноверге, Стамбулға, Софияға, кейіннен Лондонға, Роттердамға, Амстердам бағыттарына қатынай бастады. Маңғыстауда Қашаған Күржіманұлының туғанына 150 жыл толуына арналған той халықтық мереке ретінде аталып өтті. Ақын бейтіне сәулетті күмбез кесене орнатылды. Авторы Мақсұт Нұрқабаев. Мәдениет саласындағы жаңалықтарды жалғастырсақ, осы жылы Маңғыстау тобы Ақтау қаласында алғаш рет концерт берді. Бұдан бір жыл бұрын құрылған топ құрамында Ұлықпан Жолдасов, Күмісқали Жүсіпов, Іргебай Әуелбаев, Тұрғанбай Жайлаубаев болды. Халық топтың әндерін жатқа айтатын еді.
Қазақстандықтар дүкен сөрелерінен қаптамасында афроамерикандық ер адамның суреті бар кетчуптарды көре бастады. Бұл қызанақ, тәтті және қышқыл көкөністерден жасалған Uncle Ben's тұздығы болатын. Теледидардан жиі көрсетілген жарнамасы тұздыққа деген сұраныстың жоғары болуына септігін тигізгені сөзсіз сияқты. Айта кетсем, ақышта осы брендтің өнімдері ондаған жылдар бойы сәтті сатылған. Сөзімді сән әлемінің деректерімен түйіндейін. 91-ші жылғы киім үлгілері өзіндік ерекшелігімен есте қалды. Сол тұстағы стильдің атаулары әлі де ойлап табылмағаны қызық. Бірақ бұған да таңғалуға да болмайды. Бұл сәннің өзі сәннен шыққан кезі. 1991 жылы джинс матадан тігілген киімдердің алтын уақыты болды. Белдемше, шолақ шалбар және жейделер. Ең сәнді бренд Мавин. Сән қойлар Мальвина деп атап кеткен джинсыларға кез келгеннің қолы жете бермейтін. Сондықтан көбі джинсыларды өздері пісіріп, оларға мальвинстік көрініс берді. Ал кейде сәнді көріну үшін белгісіз фирмалық атауды джинсыларға жапсырып қоятын болған. Тәуелсіз Қазақстанға биыл 30 жыл, ал біз сонау 1991 жылға саяхаттап қайттық. Бүгінге осы эфирде қайта көріскенше.